Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін мен сіздерге алма бәлішін жасап көрсетемін. Ол үшін менімен видеоның соңына дейін болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 5 жұмыртқа саламыз және 200 грамм қант қосамыз. Екеуін миксермен 3-4 минут жақсылап араластырамыз. Бізде ақкөбік болып шығу керек. Және де сол кезде біз ерітілген сары майымызды қосатын боламыз. 100 грамм ерітілген сары май қосамыз. Оны арнайы ыдысқа бөлек көпіріп аламыздар, ерітіп, кейін үстіне қопсытқышпен ұнды араластырып салып отырамыз. Барлығын біркелкі етіп араластырғаннан кейін кесілген алмамызды саламыз. Мен 3 дана кесілген алма салдым. Барлығын қасықпен араластырып шығамыз. Барлық жеріне жетуі тиіс. Кейін арнайы формамызға құйып аламыз. Формамызға құйып, бетін біркелкі етіп, және үстіне тағы да алмамен әсемдікке қоса салсаңыздар болады. Өте әдемі және де дәмді болып шығады. Түрі де әдемі болып көрінеді. Осының барлығын салып шыққаннан кейін біз 180 градуста 50-55 минутта пісіріп аламыз. Ішінің барлығы пісу керек. Сол үшін асықпаңыздар. Зубочисткамен тексеріп қарасаңыздар да болады. Бізде осындай алма бәліші шықты. Өте жұмсақ болды. Баршаңызға жасауға кеңес беремін. Сіздермен болған Мадина. Баршаңызға рахмет.